Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге гүлханым деп аталатын өзбек халқының тағамын жасаймыз. Дәмі тіл үйіретін, дәмді, өте әдемі, ыстық тағам жасайтын боламыз. Жасалу жолы өте қарапайым. Қажетті құрамды описанияда жазып қалдырамын. Мен мұнда барлығын блендермен турадым. Егер сіздерде блендер болмайтын болса, ұсақтап қолмен турауға болады. Сәбіздің орнына сіздер асқабақты қолдансаңыздар да болады, өте дәмді шығады. Біздің салмамыз дайын. Татымына қарай тұз, бұрыш саламыз. Ендігі кезекте қамыр жаюға кірісеміз. Қамырды барынша жұқалатып жаюға тырысыңыздар. Міне қамырымызды жайып алдық. Енді орташа бөліктерге бөліп шығамыз. Гүл тәрізді ораған кезде қатты үлкен емес, кіші емес бөліктер болу қажет. Мантаваркамызға салған кезімізде бірінші қабатынан екінші қабатына тиіп қалмайтындай болуы қажет. Егер қатты үлкен болып кетсе, гүл өзінің формасын жоғалтып алуы мүмкін. Видеода көрсетілгендей бөліктерге бөліп алғаннан соң сұйық май жағып шығамыз. Салмамызды салып, орайтын боламыз. Салманы қамырдың жарты бөлігіне саламыз. Екінші бетіменен жапқан кезде салмамыз көрініп қалмауы керек. Салма салынғаннан соң екінші бетімен жабамыз және де кішкене басып шығамыз, қатты салмақпен емес, және де аздап сұйық май жағамыз да орауға кірісеміз. Орау барысында екі қолмен ораймыз және де бір қолымызбенен астыңғы бөлігін көтеріп көмектесіп жібереміз. Қатты басып ораудың қажеті жоқ. Орап болғаннан соң кішкене гүлдің формасын келтіреміз. Міне осындай әдемі сүйкімді гүлімізді орап алдық.
қалған бөліктермен де дәл осылай жұмыс жасап шығамыз. Салманы салып, гүл сияқты орап, барлығын дайындап аламыз. Салмамызды салып, орап алғаннан соң листке саламыз. Листті майлап аламыз және де араларын алшақтау етіп қоямыз. Үстіне кішкене сұйық май жағамыз да 1 сағатқа қоямыз. Міне біздің ханымымыз дайын. Өте әдемі, дәмді ханымдарымыз пісіп шықты. Сіздерге жасап көруге кеңес беремін. Өте жұмсақ, дәмді, өте әдемі тағам. Егер видео ұнаған болса, арнаға жазылып, лайк басып кетіңіз. Астарыңыз дәмді болсын.